Жастар тақырыбын сәл кейінірек жалғастырамыз. Қазір аптаның тағы бір айтулы оқиғасына кезек берсек. Осы дүйсенбіде Орталық Азия мен Оңтүстік Африканың арасындағы алшақтық жақындай түсті. Астанаға алғаш рет Зимбабве Республикасының президенті Эмерсон Мнангагва ресми сапармен келді. Мәртебелі мейманды Нұрсұлтан Назарбаев ақордада құрметпен қабылдады. Зимбабве Республикасы 1980 жылдың 18 сәуірінен бері тәуелсіз мемлекет. Жерінің көлемі 390,757 шаршы шақырымды құрайды. Әлемдік санақта 59-шы орында. Ал халқының саны бізбен шамалас 17 миллионға жете қабыл. Экономикасының негізгі салалары да біздікіне ұқсас тау-кен өндірісі мен ауыл шаруашылығы. Десек те, Зимбабве Республикасы Қазақстаннан 20 жылға артта қалып қойған. Сондықтан олар біздің даму жолымыздан үлгі алуға ынталы. Мұны сол елдің президенті Эмерсон Мнангагваның өзі мәлім етті. Келелі кездесу жайында Дастан Сейілханұлы әңгімелейді. Зимбабве президенті Қазақстанға алғаш рет ресми іссапармен келіп отыр. Эмерсон Мнангагваны ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қарсы алды. Елбасына әуелі ат төбелінде елден келген делегация құрамы таныстырылды, кейін президент оркестрі қос елдің әнұранын орындады. Қазақстан мен Зимбабве арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас осыдан 27 жыл бұрын орнаған, бірақ байланысты бекемдеу тек биыл ғана мүмкін болды. Өйткені қос мемлекет бір-бірінен алшақ жатыр. Көлік қатынасы да қиын. Осыған қарамастан екі елдің сауда байланысы біртіндеп дамып келеді. Айталық былтыр Қазақстан мен Зимбабве арасындағы тауар айналымы 637,000 долларды құраған. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 24,7%-ға артық. Оңтүстік Африка мемлекеті біздің елдің астық алат, мал етіне де сұраныс жоғары. Ал Қазақстанға қара құрлықтан көбіне жеміс-жидек жеткізіледі. Президент государства Зимбабве проводит свой первый визит в нашу страну, вообще в наш регион. В ходе сегодняшней встречи мы договорились дальше поддерживать наш политический диалог, расширять торговое сотрудничество, которое, естественно, находится на низком уровне. Мы еще в эти регионы мира экономикой не входили. Но связи слабые, как экономические, так и политические, потому что расстояние очень большое. Это объективная причина. Вместе с тем мы говорили о том, что есть возможность налаживать взаимодействие в отдельных направлениях. Казахстан готов рассмотреть все эти вопросы, как сотрудничество и обмен опытом горнодобывающей промышленности, также рассмотреть вопросы Зимбабве о поставках продовольственной пшеницы, мяса и других продуктов сельского хозяйства. На сегодня торговля, которая у нас есть, небольшая, является нашим импортом зимбабвского табака. Шынтуайтында Зимбабвенің қойнауы құтқа толы. Тек соны кәдеге жарататын капитал да, кенде келетін инвестиция да жоқ. Технология тапша. Сол себепті Эмерсон Мнангагва келіссөздерді көбейткен. Былтыр шілде айында сайланған президент осыған дейін Ресейге, Беларусь пен Әзербайжанға барыпты. Енді міне Қазақстанға табан тіреп отыр. Қос ел өзара ынтымақтастықты арттыруға ниетті. Біз ауыл шаруашылығы саласында, тау-кен өнеркәсібінде және көлік логистикасындағы мол тәжірибемізбен бөлісе аламыз. Хотел бы отметить, что наличие потенциала сотрудничества, модернизации транспортно-логической сети. Мы сегодня об этом говорили, Зимбабве готов перенимать наш опыт в этом плане. По вопросам глобальной повестки дня наши взгляды совпадают по многим ключевым вопросам. Мы ценим поддержку со стороны Хараре международных инициатив Казахстана. Голос Зимбабве очень важен для нас, поскольку это ключевая региональная страна, влиятельный член Африканского союза, сообщества развития Юга Африки, активный участник Организации Объединенных Наций. Мы подтвердили свое намерение продолжить совместную работу по взаимодействию и практику в рамках Совета
безопасности и Организации Объединенных Наций. Қаржы қыспағынан қарағұрлықтағы шағын елдің экономикасы қазір шатқа аяқтап тұр. 20 жылдан бері түрлі санкциялардың бұғауынан босай алмай келеді. Елде тұрмысын тіктей алмай жүргендер жетеді. Сондықтан Эмерсон Мнангагва мемлекеттің даму бағытына өзгеріс әкелгісі келеді. Олар Қазақстанның даму қарқынына қайран қалып отыр. Енді біздің елді үлгі етпек. Zimbabwe is a third world. Зимбабвенің қазіргі дамуы Қазақстанның осыдан 20 жыл бұрынғы деңгейіне сәйкес келеді. Біз достас елден 27 жыл бойы өз экономикасын қалай өркендеткенін үйренуіміз керек. Қазақстанның мұндай жетістікке жеткеніне сүйсінеміз, әрі осындай даму жолымен жүруге ұмтыламыз. Омтылуға ынтық елге сүйенетін тіреу керек. Қазақстан ширек ғасырдан астам уақытта құлашын кенге жайып, қадамын қарыштата білді. Озық елдермен иін тірестіретін жағдайға жеттік. Сондықтан көшкелескен мемлекетке көмек көрсете аламыз. Кездесуді түйіндеген мемлекет басшылары алдағы уақытта қос ел арасындағы байланыс бекей түспесе үзілмейді дегенді айтты. Сан салалы сауданың жанданары анық, бастысы ортақ мүдде бар. Ол дамудың даңғыл жолына беттеу, жорға жүрістен жаңылмау. Дастан Сейілханұлы, Наурыз Базаров, Жандос Битабаров, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.